қарағандыда көп қабатты үй алдынан шақалақ табылды қыстың қақаған аязында суық жерде жатқан нәресте абырой болғанда аман үсіп қала жаздаған сәбиді сол жердегі тұрғындардың бірі көріп полицияға хабар берген екен белгілі болғандай тастанды баланың туғанына үш апта өткен қазір кішкентай нәресте емдеу мекемесінде жатыр оны әзірге ешкім келмепті облыстық денсаулық басқармасының өкілдері баланың жағдай жақсы деп отыр ұлын тастап кеткен анасы іздестірілуде оның мұндай қадамға не үшін барғаны белгісіз полиция қылмыстық іс қозғады 24-ші ақпан күні кешкілі уақыт жедел басқар орталығына қала тұрғыны қоңырау шалып оңтүстік шығыс ауданындағы көп қабатты үйлердің бірінің дәлізінде жас нәрестенің жатқаны туралы хабарлады оқиға орнына жедел жеткен тәртіп сақшылары баланы үсік шалудан аман сақтап қалды қазіргі уақытта полиция қызметкерлері мен оның анасын анықтау бойынша кешенді жұмыстар жүргізілуде ә, нәресте жедел жәрдем қызметкерлеріне берілді аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды тергеу әрекеттері жалғасуда